Атырау мұнай өңдеу зауыты Қазмұнайгаз акционерлік қоғамымен бірлесіп бірқатар эко-жобаны қолға алған. Зауытта тазарту құрылғыларын жаңартумен қатар булану алаңдарын рекультивациялауда жолға қойылды. Сонымен қатар зауыттан жылына 10 мың тонна оттегі шығарылады. Қала іргесіндегі сасықсай булану алқаптарына судың 70% қалалық ағындардан ал 30% Атырау мұнай өңдеу зауытынан келеді. Өзінен келетін ағынды суды барынша тазарту мақсатында Атырау мұнай өңдеу зауыты тазалық жобасын қолға алған. Конечный итог нашего проекта все наши стоки. Қазіргі уақытта тазарту құрылғыларын қайта жаңғырту бойынша жобалау іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Жоба аяқталғаннан кейін зауыттан булану алаңдарына төгілетін су көлемі 50%-ке қысқарады. Ал Жайық өзенінен алынатын су мөлшері 30%-ке азаяды. Жобаны 2023 жылдың соңында аяқтау жоспарланып отыр. Зауытта ауқымды жаңарту кезеңінде салынған азот қондырғысы арқылы ауа сапасы жақсартылуда. Бұл қондырғымен атмосферадан алынған ауа екіге бөлінеді. Яғни техникалық азот және оттегі. Зауыт азотты өндірістік мақсатқа пайдаланса, оттегі атмосфераға шығарылады. Атырау мұнай өңдеу зауытындағы азот қондырғысы 80 мыңнан астам ағашы бар, орманға тең оттегі мөлшерін шығарады. Данный кислород мы анализировали в независимой лаборатории в городе Уран. Мұнай өңдеу зауытынан шығатын оттегі көлемі 10 мың тоннаны құрайды. Оның тазалық дәрежесі шамамен 100%-ке жетеді. Аймақтағы ауа сапасының жақсаруына оның әсері мол. Атырау мұнай өңдеу зауыты сағат сайын онлайн режимде санитарлық қорғау аймағындағы ауа сапасы туралы деректерді Қазгидрометке және қаланың электрондық табылуларына жіберіп отырады. Сол арқылы қаланың әрбір тұрғыны зауыт аумағындағы атмосфералық ауаны сипаттайтын экологиялық көрсеткіштерді көре алады. Аслан Бекшығыр, Темірлан Султанғазиев, Хабар 24, Атырау.